Отбасы рухани және мәдени дәстүрлердің сақтаушысы бүкіл әлем болып, мамырдың 15-і күні отбасы күнін атап өтеді. Халықаралық мейрам қарсаңында қаладағы неке сарайында салтанатты кеш өтті. Шаңырақ көтеру сәтіне біздің түсірілім тобы да куә болып қайтты. Халықаралық отбасы күні қарсаңында шаңырақ көтерген жастардың бірі Жеткерген Жұмагелді мен Айсара Махамбетова. Бүгін олар заңды түрде отбасы құрып, ерлі зайыпты атанды. Ал оларды құттықтау үшін дос шарандан бөлек қала басшылығы арнайы қатысты. Неке куәлігін қала әкімінің орынбасары Айбек Көпеновтың қолынан алды. Айтулы күні бақытжандықтар отбасы жастарға ақ тілегін жеткізді. Биыл құрметті әртістер алтын тойын тойламақ. Бұл енді отбасын құру, бұл әр адамның міндеті. Ал оны сақтап қалу, ол ең үлкен дүние. Сондықтан мен айтар едім, біз жаңағы айтып жатырсыз ғой, бізге 50 жыл деп, ол 50 жылдан қалай өткен екеумізді байқамай қалдық. Жаңағы балаларымыз бар, немерелеріміз бар деген сияқты енді шөбере күтіп отырмыз. Сол шөбереге жеткісі біз енді одан бақытты адам болмаймыз. Осы жастардың неке қиғанына куә болсын деп қонақ қылып шақырып жатыр. Ризамыз. Біз бұндайды күткен жоқпыз. Біздің 5 баламыз бар. Бесеудің енді 10-нан аса немереміз бар. Бұйырса жаңа айтып жатыр ғой, шөбере күтіп отырмыз. Немеремізді былтыр үйлендірдік. Енді бұйырса сол шөбереге жетсек деп армандап отырмыз. Сол күнге Құдай жеткізсін дейміз. 5 баламыз бар. Халықаралық мереке күні қарсаңында 30 жұп шаңырақ көтеріп неке куәлігін алды. Ал жыл басынан бері 1180 жас отбасын құрды. Әділет Шабай, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.